қостанай облысындағы лидер 2010 серіктестігі өндіріс ауқымын ұлғайтпақ. Сүт өнімдерін шығаратын кәсіпорында жақында жаңа цех іске қосылады. Соңғы үлгідегі технологиялық желінің басты ерекшелігі сүт тағамдарының құнарлығын арттырып, сақталу мерзімін ұзартады. Яғни өнімді алыс өңірлерге жеткізуге жол ашылады. Әлемдік сапаға ұмтылған өндіріс орны жайлы өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев әңгімелейді. Рудный қаласындағы лидер 2010 серіктестігі жылына 5 миллион келіге жуық сүт өнімдерін өндіреді. Тауарлар Қазақстан бойынша 6000-нан астам сауда орындарында сатылады. 30% экспортқа шығарылады. Кәсіпорынның таң сусыны бүгінде алысқа танымал. Чечил, ірімшік сүзбелері де зор сұранысқа ие. Мұнда бар жұмыс автоматты түрде атқарылса да, әр процесс мамандардың жіті бақылауында. Адам бақылау керек, керек бұл уақытта қиындық кетуі мүмкін, жұмысты дұрыс жалғастыруы мүмкін, мақсатымыз аз болып қалуы мүмкін. Бәріне қарап отырамыз. Сүт тағамдарының сақталу мерзімін ұзартудың екі жолы бар. Оның бірі 100 градустан артық температурада қайнату. Сүт өндірісімен айналысатын кәсіпорындардың көбі осы тәсілге жүгінеді. Бірақ онда зиянды талшықтармен қатар пайдалы микробтар да жойылады. Бір сөзбен айтқанда түп нәрі жоқ тағам. Ал лидер 2010 серіктестігі басқа жолды таңдады. Олар сүт өнімдерінің табиғи құнарлығын ұзақ мерзімге сақтауға мүмкіндік беретін заманауи жаңа технологиялық желі орнатуда. Бұл инвестициялық жобаның құны 1 миллиард 250 миллион теңге. Мынандай шағын сауыттардан технологиялық желі арқылы осындай ыдыстар шығарылады. Одан әрі оларға дайын сүт өнімдері құйылады. Ең бастысы бұл жерде сапалық пен тазалыққа аса мән берілгендіктен адам қолы бұл жерге тигізілмейді. Қолданыстағы құрал жабдықтарымыз жартылай автоматтандырылған болса, мынау цех толық компьютерлік жүйемен басқарылады. Адам тек бағдарламаны бақылап отырады. Фермадан әкелінген сүтке сыртқы ортаның әсерін тигізбейміз. Осының арқасында өнім құнарлылығы ұзақ сақталады. Біз сүт тағамдарын бұздырмай 1000 шақырым қашықтыққа жеткізе алатын боламыз. Жаңа цех алдағы айда іске қосылады. Өндірістің кеңеюімен өнімділік 70%-ға дейін артады. Қазір мұнда сүт тағамдарының 40 түрі шығарылса, алдағы уақытта ол 50-ге жеткізіледі. Және жаңа цехта 30 адам тұрақты жұмыс табады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы.